Оңтүстік Корея парламентінің депутаты Ли Сок Ки мемлекеттік төңкеріс ұйымдастырмақ болды деген айыппен 12 жылға бас бостандығынан айырылды. Сот өкілдерінің айтуынша, бұл саясаткер Корей түбегіндегі соғыс басталған жағдайда оңтүстіктің билігін құлатуды көздеген құпия ұйыммен байланыста болған. Соттың тағы бір шешіміне сай, бұрынғы халық қалаулысы бостандыққа шыққаннан соң 10 жыл бойы сайлауға қатыса алмайды. Тергеушілердің деректеріне сай, Ли Сок Ки 130 адам кірген революциялық ұйымның лидері болған. Бұл топтың мүшелері Сеулдегі кездесулердің бірінде теракт ұйымдастыруды талқылапты. Ал оның басшысы отырыс кезінде Пхеньяндағы режимді мадақтап, Солтүстік Кореяның әскери әндерін шырқаған.